Ассаламу алейкум, құрметті көрермен, ұлт арнаның эфирінде ақпарат, студияда Дархан Рахымжан, Сурда отырмада Шырынжан Қабыл. Президент тапсырмасына сай, Қазақстан Түркияға қосымша 55 тонна гуманитарлық көмек жөнелтеді. Бұл туралы бірінші вице-премьер Роман Склярдың төрағалығымен өткен үкіметтік комиссияның отырысында айтылды. Киім-кешек, қысқы шатырлар, металл кереуеттер, төсек-орын жабдықтары мен өзге де күнделікті қолданысқа қажет заттар әуе көлігімен Газиантеп қаласына жіберіледі. Түркиядағы зілзаланың негізгі ошағы Қахраман Мараш қаласында сау қалған ғимарат аз. Мұнда іздеу құтқару жұмыстары жалғасып жатыр. Миллионнан астам халқы бар қалада қазіргі ахуал қандай? Жаңа мәліметтерді білу үшін Түркиядағы тілшіміз Айдос Әшімұлын байланысқа қоса. Айдос, эфирдесіз. Қайырлы күн, Дархан. Мен қазір Қахраман Мараш қаласының орталық көшелерінің бірінде тұрмын. Бұл қала ғасыр алапаты деген атау берілген Түркиядағы ең жойқын зілзаланың ошақтарының негізі осы жерде болған. Сондықтан да бұл қалада қирандылар өте көп. Дәл қазір біз тұрған көшенің бойында бірде бір сау ғимарат жоқ десек те болады. Сіздерге қазір соларды көрсетейін. Міне, мына жақтарда көріп тұрсаңыз үйінділер. Бұл үйінділердің орнында негізінде 8-9 қабатты үлкен-үлкен көп қабатты үйлер болған. Тек қана осындай төбешіктер ғана қалған. Мына жерде осында тұрған тұрғындардың жеке заттары шашылып жатыр. Көшеде адам жоқ. Жаңа ғана осында бір топ адам келіп, тұрғындар келіп, өздерінің бұрынғы тұрған үйлерін көріп, өздеріне жас алып, осы жерде біраз қарап тұрып кетті. Бұл жерде айта кетерлігі, іздестіру құтқару жұмыстары аяқталған. Сондықтан да тек қана қазір құрылысшылар осы үйінділерді, мынау қирандыларды жинап әкету жұмыстарымен айналысып жатыр. Әр жақта көріп тұрғандарыңыздай ауыр техника жұмыс істеп жатыр. Міне, мына жерде қатарынан тұрған бірнеше ғимарат құлаған, барлығының саутамтығы жоқ, ал әр жақта көрініп тұрған биік үйлердің де қисайып тұрғанын байқауға болады. Олар да тұруға жарамсыз күйге түскен. Ал енді көшенің мына бетіне қарай өтетін болсақ, көшенің мына бетінде де 2-3 қабатты ғана шағын ғимараттар бар, бірақ олардың өзі де өздеріңіз көріп тұрғандай жарамсыз күйге келген, құлаған, яғни зілзаланың қуаттылығы соншалықты ғимараттардың биіктігіне, кішкентайлығына қарамай барлығы бірдей қираған. Әр жерде тек қана жаңа еріктілердің ыстық тамақ таратып жатқандарын көріп тұрмыз, және де тек қана құрылысшылар осы жерде үйілген мынау қирандыларды жинау жұмыстарымен ғана айналысып жатыр. Бұл Қахраманмараш қаласының бір кішкентай ғана бөлігі ғана, ал енді мамандардың айтуынша қаланың 60%-на дейін осындай қирандылар бар. Сондықтан да әлі де бұл жерде іздестіру құтқару жұмыстары жалғасып жатыр. Апаттан 10 тәуліктен аса уақыт өтсе де тірі адамдар шығып жатыр осы Қахраманмарашта. Сондықтан да бүгін кеше президент Ердоған айтқандай құтқару іздестіру жұмыстары әлі де жалғаса береді. Менің әзірге айтарым осы, Дархан. Рахмет, Айдос. Қазақстандық құтқарушылар бүгінге дейін 88 адамның денесін үйінді астынан алып шықты. Оның ішінде 10 бала бар. Бұған дейін хабарлағанымыздай, біздің құтқарушыларымыздың күшімен 7 адам аман сау шығарылды. Зардап шеккендер жедел түрде дәрігерлерге табысталған. Төтенше жағдай қызметкерлері 2 қалада іздеу құтқару жұмыстарын жалғастыруда. Қираған үйлердің орнындағы үйінділердің арасын ашу жүріп жатыр. Бұл зілзаладан кейін 212 сағат өткенде үйінді астында тірі қалған ер адамның құтқарылған сәті. 77 жастағы қария Адияман тұрғыны, сонымен бірге Хатайда бір әйел қирандылар арасынан аман есен шығарылды. Олар ауруханаға жеткізілген. Сейсенбіде үйінді астында бір аптадан астам уақыт бойы жатып, аман қалған 9 адам құтқарылған. Түркия мен Сирияда алапат зілзаладан кейін су арқылы тарайтын аурулар белең алу қаупі бар. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымы осылай деп дабыл қақты. Суық ауа райы су мен кәріз жүйесінің зақымдануы жағдайды ушықтыра түсуі мүмкін. Маусымдық тұмау мен ковид қосылуы да ықтимал. Әсіресе үйсіз қалғандар уақытша тұратын аумақтарда вирустың тез тарау қаупі басым. Ұйым өкілдерінің сөзінше Түркия мен Сирияда 26 миллиондай адам гуманитарлық көмекке зәру.
Аманат партиясы атынан сайлауға қатысатын кандидаттар құрамы 75%-ға жаңарған. Орталық сайлау комиссиясы мәжіліс сайлауына қатысуға ниет білдірген азаматтарды тіркеді. Үміткерлердің 29-ы әйелдер, жастар мен мүмкіндігі бар адамдар, мүгедектігі бар адамдар. Квота нормасы толық сақталған, барлығы конституция мен сайлау туралы заң талаптарына сай. Партия алдыңғы сайлауда таңдаушылардың 71%-дан астам дауыс жинауына байланысты сайлау жарнасын төлеуден босатылды. Бүгін солардың ең негізгі қорытындысын алып отырмыз. Біздің кандидаттарымыздың барлығы сайлау алды кампаниясына қатысуға, сонымен қатар барлығы заңның талаптарын орындалғанын бүгін біз куәгеріміз. Сол себептен орталық комиссия, сайлау комиссиясынан бүгін біз мені тіркеу қағаздарын алып отырмыз. Алдағы сайлауда бақыла қозғалысы 25 қалада 3000-ға жоқ учаскені бақылайды. Қазір қоғамдық ұйым барлық өңірде бақылаушыларды даярлау курстарын ұйымдастырған, кезектен тыс сайлауда бақылаушылардың тобын жасақтауды жоспарлап отыр. Олар сайлау процесін бақылау теориясы мен практикасы бойынша арнайы курстардан өтеді. Оқыту онлайн және офлайн кездесулер арқылы жүргізіледі. Бақылаушыларды оқытудың тікелей ашық түрде оқытқан дұрыс, жаңағы неден көрі, компьютерден көрі. Себебі оның кейбір уақыттарда практикалық мәселесі көрсету керек. Қалай дауыстар есептеген уақыттарда кім қалай болады, қандай жағдайда, қандай кезеңдері болады деген нәрсенің бәрі. Сондықтан мен ойымша бақылаушыларды оқыту және маман бақылаушылардың болғаны өте дұрыс та, бұл азаматтық көзқарасты қалыптастырудың бір мектебі сияқты. Түркістан облысына ауыл аманаты жобасын жүзеге асыруға республикалық бюджеттен 11 миллиард теңге бөлінді. Бұл қаржы ауыл азаматтарына төмен пайызбен несие ретінде берілмек. Қазір 32 ауылдық округ тұрғындарына несие алу талаптары түсіндіріліп жатыр. Пилоттық жобаға қатысуға ниет білдірген адамдар үйін кепілге қойып, 2,5% үстемемен несие ала алады. Ал орташа несие көлемі 5 миллион теңге. Кооператив құрамындағы азаматтар да жеңілдетілген несиеге қол жеткізіп, техниканы лизингке рәсімдеуге мүмкіндік алады. Біз бірінші экономикалық әлеуетінің даму әлеуметі төмен ауылдық округтерді таңдап алдық. Сонымен қатар мына жұмыссыз сандары, азаматтардың жұмыссыз сандарын көп, немесе аз қамтылған отбасылардың саны көп ауылдық округтерді арнайы таңдап алып отырмыз. Сол жерге қаржыны құйып, сол әлеуетін жоғарылату біздің мақсатымыз. Әзірге айтарымыз осы. Жаңалықтарымызды Телеграм арнамыздан оқи аласыздар. Ұлттық арнадан ақпарат күтіңіз.